Қазақстан ядролық қаруды таратпау мәселесінде жаһандық көшбасшы. Бұл туралы Гаагада Семей полигонының жабылуына орай ұйымдастырылған шараға қатысушылар мәлімдеді. Акция Қазақстанның Нидерландтағы елшілігінің мұрындық болуымен өтті. Гаагадағы бұл әлем алауы ескерткіші тарихының тамыры тереңде жатыр. Жағалай қойылған тастар 200-ден астам елден жеткізілген. Бірі Берлин қабырғасының қирандысы, екіншісі атақты құқық қорғаушы Нельсон Мандела ұзақ жылын өткізген түрмеден сыр шертеді. Мұң мен қайғы тоғысқан тастарының қатарын Шығыс Қазақстаннан Семей полигонынан жеткен тас толықтырды. Тот процесс, который начался 25 лет назад. Осыдан 25 жыл бұрын Семей полигон жабу туралы қабылданған шешім бүгін тарихқа айналды. Осы уақыт аралығында ядролық қарусыздандыруға қатысты бірталай іс атқарылды. Басты жаңалықтың бірі Қазақстанның 2017-2018 жылдарға Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің мүшесі болуы. Ескерткіш 2002 жылы ашылған. Қала тұрғындары мен қонақтары жиі ат басын бұратын жері. Ол 20-шы ғасырдағы атақты түрлі мүсіндердің басын қосқан әлем сарайы саябағының аумағынан орын тепкен. Қазақстан шын мәнінде өзге елдерге үлгі, ядролық қарудан бас тартудың маңыздылығын көрсетті. Бұл қадам арқылы өзінің үлкен үлесін қосты. Сол үшін алғысымызды білдіреміз. Шығыс Қазақстаннан жеткен әлем тасы өз орнын тапты. Ол адамзатының қас жауы, ядролық қару кесапатының куәгері іспеттес. Көрген адамға бейбіт күннің қадірін бағала деп мен мұндалап тұрғандай. Асқарбек Қазанғап, Жанат Эрнес, Жомарт Ахмедов, 24 KZ, Нидерланды.